Армысыздар қадірлі көрермендер, тілдер мерекесі құтты болсын. Ана тілім айбыным атты іс-шараға қош келдіңіздер. Мағжан Жұмабаев, қазақ тілі. Күш кемеді, айбынды ту құлады. Кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Еріккен тұлған ұшқыр жанды кісенде, қан суынған жүрек солғын соғады. Қыран құстың қос қанаты қырқылды, күндей күшті күркіреген ел тынды. Асқар Алтай, алтын ана есте жоқ, батыр хандар, асқақ жандар ұмтылды. Ерлік, бірдік қайрат бағардың, жауыз тағдыр жойды бәріне бардың. Алтын күннен бағасыз бір белгі боп, нұрлы жұлдыз бабам тілі сен қалдың. Жарық көрмей жатсаң дазақ кен тілім, таза, терең өткір күшті кен тілім. Тарап кеткен бабаларыңды бауырыңа, ақ қолыңмен тарталарсың сен тілім. Ана тілім, Несіпбек Айтұлы. Ана тілім, жүрегісің анамның, жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін, сенсіз мына керегіне қаламның. Сенің арқаң дүниеден сұрықсам, сенің арқаң жүзіп шықсам тымықтан. Туған анамды ұмытқаным емес пе, туған тілім, егер сені ұмытсам. Сенің әрбір тынысыңмен күн кешем, сен арқылы табиғатпен тілдесем. Ел бетіне қалай түзу қараймын, ана тілім, егер сені білмесем. Сенің арқаң өзімді өзім түсінсем, ақыл ойым, айбатым сен, күшім сен. Қойсын маған күннің нұры түспей-ақ, ана тілім, арыңа дақ түсірсем. Өзің ғана сыйынатын киелім, ризамын, отқа жанып сен үшін, күлге айналып кетсін мейлі сүйегім. Ана тілім, дана тілім, бақ тілім. Сенсіз бақыт дүниеден тапты кім? Сенсің менің қуанышым, шаттығым, сенсің менің тазалығым, пәктігім. Ана тілім. Қымбат маған ана тілім, бал тілім. Қымбат маған дана тілім, ар тілім. Ақ сүтмен бірге сіңген бойыма, ана тілім, ардақ тұтар алтыным. Ана тілің жырлап өткен талайлар, жырлап өткен Ыбырай мен Абайлар. Қасиетті менің ана тілімде өшпес мәңгі алаулаған арай бар. Мен Берік қызы Асылайым, 5-ші Г сынып оқушысы.
Туған тілім, бабам тілім, өз тілім. Туған тілім, анам тілім, өз тілім. Туған тілім, далам тілім, өз тілім. Туған тілде сыры терең жаным бар. Туған тілде әнім менен сәнім бар. Туған тілім тіл болудан қалса егер, жүрегімді суырып ақ алыңдар. Мағжан Жұмабаев, қазақ тілі. Күш кеміді, айбынды ту қылады. Кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Еркім тұлған, ұшқыр жаны кісенде. Қан суынған, жүрек салқын соған. Қыран құстың қос қанаты қырқылды. Күндей күшті күркіреген елтінді. Асқар алтай, алтын ана есте жоқ. Батыр хандар, асқан жандар ұмтылды. Ерлік, елдік, бірлік қайрат бағардың. Жауыз тағдыр, жойды бәрін не бардың. Алтын күннен бағасыз бір белгі бол, нұрлы жұлдыз, бабам тілі сен қалды. Жарық көрмей жатсаң да ұзақ кен тілім, таза, терең өткір, күшті кең тілім. Таралған түрік балаларын бауырына, ақ қолыңмен тарталарсың сен тілім. Ученица 10 А класса Бексултан Назла. Сабир Абдулла, выучи русский язык. Если ты хочешь судьбу переспорить, если ты ищешь отрады цветник, если нуждаешься в твердой опоре, выучи русский язык. Он твой наставник, великий, могучий. Он переводчик, он проводник. Если штурмуешь познание круче, выучи русский язык. Русское слово живет на страницах мира окрыляющих пушкинских книг. Русское слово свобода зернится. Выучи русский язык. Мир разобщенных безрадостность тесен, в спаяниях мир необъятно велик. Сын мой, работай, будь людям полезен. Выучи русский язык. Ученица 9 А класса Юркинбек Мультир. Лина Павлова, родной язык. Благодарю я прежние эпохи, ученых и поэтов, и народ за тот язык, что мне подарили и сохранили в самый сложный год. Благодарю я мать, что мне читала, и раскрывая каждой сказкой смысл. Она ошибки детства исправляла и пробуждала жизнь мою мысль. Благодарю я Куприна, Толстого, Тургенева и Чехова всегда, что мой родной язык обогащали и поддерживали трудный час меня. Родная речь, родной язык любимый. Мы силы черпаем в тебе во все века. Ты наша драгоценность, наша сила и роль играешь в жизни маяка. Ученица 9 А класса Валмбецмба. Галина Пурга о родном языке. Уму и сердцу язык твой проводник. Без него попадешь ты в тупик. Язык твой, жизнь твоя, твои мечты. Ты без него уже не ты. Язык твой как родная мать, которую не унижать нельзя, не оскорблять. Ты его должен, друг, благодарить за то, что правильно умеешь говорить. Родной язык, твоя душа, твой мир, твой луч. Люби его за то, что он могуч. Язык твой щит, твое общение, не допусти к нему пренебрежения. Не дай повесить родному языку чужой ярлык. Наследие твое, твоя земля и твой язык. И искажать его невеждам не давай. Об этом ты, дружок, не забывай. Как будто целый мир тебе знаком, когда владеешь русским языком. Вот почему всем близок, чистый, ясный, народа русского язык прекрасный. Язык наш прекрасный, богатый и звучный, то мощный и страстный, то нежно певучий. В нем есть усмешка и мягкость, и ласка, написаны им рассказы и сказки, страницы волшебных волнующих книг. Люби и храни наш великий язык. Александр Щебаев, родной язык. В день солнечный июльский, цветы, цветы вокруг. Красив язык мой русский, как этот летний луг. Иду тропинкой узкой, деревья до небес. Могуч язык мой русский, как этот русский лес. И в радости, и в грусти он всякий час со мной. Родной язык мой русский, как родина родной. Родной язык, святой язык, отца и матери язык. Как ты прекрасен, целый мир в твоем богатстве я постиг. Качая колыбель тебя,
Мне песни открывала мать, а сказки бабушки потом я научился понимать. Oh, my language, native language, you are my soul, you are my heart. Many things I have learned in this life. Through this language, through this blood. Little baby is cradled, tries to hold his mommy tight. I remember how my granny told my fairy tales at night. Oh, my language, native language, you are my soul, you are my heart. From my childhood till the old age, you are treasure of my heart. Oh, my language, for the first time, you are I prayed to God. Bless my mother, bless my father, bless me, bless, oh my Lord. My native language, oh my language, native language. You're my soul and you're my heart. Many things are relevant in this life. Through this language, through my blood. Oh, my mother tongue. Oh, beloved native language. Oh, enchanting mother tongue. You enable my search for knowledge of the world since I was young. As a child, when I was sleepless, mother sang me lullabies, and my grandma told me stories through the night to shut my eyes.